Не үшін Құрандағы бір сүре құмырсқа деп аталған? Себебі ол сүреде құмырсқа мен Сүлеймен пайғамбардың оқиғасы баяндалады. Өте қызық. Сүлеймен пайғамбар жалпы İbrahim Aleyhisselam'ın ұрпақтарынан, ол кісіге түгел Иерусалим қарайды. Сүлеймен пайғамбарға пайғамбарлық келгенде Аллаға дұға етеді ғой, "Я Раббым, маған дейінгілерге берілмеген, менен кейін де ешкімге берілмейтін билік патшалық берші маған" дейді ғой. Сөйтіп Алла оның дұғасына жауап береді, қалаған билігін береді. Сүлеймен пайғамбарға жындарды, аңдарды, жәндіктерді, жануарларды, құстарды, адамдарды бәрін бағындырып қояды. Сүлеймен пайғамбар, әрі патша болады. Сөйтіп күнделікті жан-жануар, жындарды, құстарды бәрін тізіп, тексеріп, әрқайсынан есеп алып отырады. Бір күні Сүлеймен пайғамбар өзінің жер қайысқан әскерімен, оның ішінде көзге көрінетін, көрінбейтін жындар бар, аспанды жауып тастаған құстар бар, тістеріне дейін қаруланған жануарлар бар, үлкен әскермен келе жатады ғой. Сөйтіп әскер құмырсқалар мекендейтін бір сайға жақындайды. Сүлейменнің әскерінің келе жатқанын естіген бір құмырсқа өзінің қауымын ескерте бастайды. "Үйлеріңе тығылыңдар, үйлеріңе кіріп үлгеріңдер, Сүлеймен және оның әскері сендерді байқауыста таптап, жаншып, сындырып кетпесін" дейді. Дүрілдеп келе жатқан әскердің ішінен Сүлеймен пайғамбар құмырсқаның дауысын естіп қояды ғой. Сөйтіп бірден жымиып, "Я Раббым, сенің маған берген нығметіңе шүкір етуіме жәрдем берші маған. Менің әке-шешеме шүкірлік етіп, алғыс етуіме және олардың шүкірлік етуіне жәрдем берші. Маған салихалы және сен разы болатын істі істеуге жәрдем берші. Я Раббым, мені өзіңнің мейіріміңе кіргізші. Сенің салихалы ізгі құлдарыңның қатарына қосшы" деп дұға етеді ғой. Бұл қысқа оқиғадан не түсінеміз? Біріншіден, Сүлеймен пайғамбар өте шүкіршіл болған. Қараңызшы, өте үлкен нығмет қой енді беріліп тұрған. Соған масаттанып, бір мақтанып қалмай, енді осындай да қасиетіміз бар деп Аллаға бірден шүкіршілік етіп тұрды. Бізге де Алла қаншама нығмет берді. Алланың бізге берген нығметтерін санасаң, санына жете алмайсың дейді ғой. Бір уақытқа кідіріп, ойланып, Аллаға шүкіршілік етейікші. "Я Раббым, көзім көреді. Я Раббым, тілім дәм сезеді. Я Раббым, мұрным иіс сезіп тұр. Мыңда бір рахмет, Я Раббым." Және Сүлеймен пайғамбар жай ғана шүкіршілік етіп тұрған жоқ. "Менің шүкірлік етуіме жәрдем берші" деп тұр да. Біз де Алладан әрқашан осы іске жәрдем тілейік. Екіншіден, кішкентай ғана әлсіз құмырсқа өзінің әлсіз дауысымен қауымын Сүлеймен пайғамбардың әскерінен құтқарып қалды да. Яғни біз өмірде "мен әлсізбін, мен қолымнан не келеді" дейсің, "өй, оларға бәрі түсіндіре алмайсың ғой" деген сияқты өзімізге көп алмауымыз керек. Мүмкін Алла именно сіздің дауысыңыз арқылы үлкен нәтиже нәсіп ететін шығар. Үшіншіден, қауымын ескерткен кезде құмырсқа Сүлеймен пайғамбарды ақтап тұр да, "байқауста сендерді таптап, жаншып, сындырып кетпесін, байқаусызда" деп. Біз өмірде адамдарды ақтай аламыз ба? Бұл қателесіп қапты, білмей қалған шығар, көрмей қалған шығар, біреудің айтқанымен уланып қалған шығар, дұрыс информация бармай қалған шығар деп ақтап жүреміз ба? Ал құмырсқаның өзі Алланың қалауымен бізге үлкен ғибрат көрсетіп тұр да, бір бірімізді ақтап жүрейікші. Төртіншіден, бір кездері діннің жаулары Құраннан қателік таптық, ол жерде құмырсқа сынады деп айтылған деп өздерінше бір жаңалық ашып жүрген. Иә, Құранда құмырсқа сынады деп айтылған, "абайлаңдар, Сүлеймен сендерді сындырып кетпесін" деп айтылған. Жақында ғылым зерттеп шығарды, құмырсқаның денесі шыны әйнек хрустальдардан тұрады екен. Өмірде енді сынатын нәрсені езіп тастай алмайсың, езілетін нәрсені сындыра алмайсың. Бұны ғылым жақында зерттеп жатса, Құранда 1400 жыл бұрын Алла құмырсқаның сынатын айтып кеткен.